Хабарлер шығарылышын татар тілінде давам етебіз. Сауым сыйырларын жәйге лагерлерге көшірінің әхімиеті зор. Шынки ешіл шерем ашаған малының сүті көбірек тә, тәмлі хәм пайдалырақ та бұла. Бізнің түшіру түркімі Қызыльяр хұжалығында жәйге лагерді кешкі сауым бақытында болып қайтты. Қызылияр хұжалығында 250 соғым сұйыры бар, 3 соғымшы, 1 күтуші кешке соғымны ұйыштыралар. Береді іш қайны. Моллар иртәнге 7-дән кешке 4-ке қадар қарда. Жейлеуден қойтқан сүтлі бекелерден күнлік соғым 3 тонны тәшкел ете. Бұ бір соғым сұйырыннан яқынша 10-11 литр сүт деген сөз. Сүтнің біраз кеміп кетуі. Жейге сүкіннерге тұрадан-тұры бейлі дей ферма мөдері Зүлфия Хамидуллина. Біздің күту ертәңгі дойкаға қатылып шығып кірейінді күтілі. Ертәңгі дойкадан соң сағат 7-де, сағат 4-ші яртыға қатылып күтеміз. Кешке күтуіні сағат 7-ші яртыдан қораңғы түшкінші күтеміз. Әркенде сүттің кейуі, ортуы, табиғат шартлары біленді бейлеп сәтеміз. Бұл сүттің ұзайуы Но әлігі ісілік білен кеймеді, конечно, әзірек. Но біз енді пішен ашатабыз. Паткорымқыға пішен береміз. Бүгінгі күнді соғылған сүт болы сүт заводына 1 литрі 15 сом 50 тиеннен ұзатыла. Малқайларының сүтлері озайса да, бірерсі ауырып кетсе де Зүлфия Хамидуллина шын көңілінен бұршылы. Ел әйленесі ферма малларын қойғыртып, өз ішінен тәм табып еші ел. Әнеем де ғымыры бойы соғымшы болды. Өзім де, қызым да ауыл қожалығында малшылық ішіне туғыра қалдық дей. Мен 89-шы елден берлі шушы фермада, әлі шыққаным жоқ фермадан. Аллаға шүкір, пенсияға хатлы торталсақ, ферма дайын. Пошта даярка болып ішіледім, онан семинатор болып ішіледім, әлі енді заведующий болып ерім. Менім әнеем де сыйыр сауды, негедір мені гіл сыйыр саудан башқа бүтін түрлі іш іші елмем кебігі, сыйыр сауға келдім, қызымны да сыйыр сауырға кірттім. Біздің шол жіп білен бара тұрғандырын. Мен өз ішімні яратам, яраттым енді мен аны, яратам. Үйде де малар тұрдасыз ма? Мында фермадағына малар білен түгіл әлі біздің үйде де малар бар. Үш сұйыр сауам әлі мен бүгінгі күнді үйде малар білен яшыйбіз. Ауыл жерліклерінде тірлікшілік тармағында өз ішін яратып бошқарған қызметкерлер болу, ауыл қожалығының келешегі тұрында сөйлей. Индира Сайфуллина, Эльмир Башаров, Баулы телевинесі.